Аманай Асылбайұлы Зеренді ауданына қарасты Кіші Жамантұз ауылында дүниеге келген Қарауыл Қанай бидің тікелей ұрпағы білікті ұстаз Евней Букетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетін тәмамдайды. Мамандығы тарих пәнінің мұғалімі. Көп жылдар Зеренді ауданындағы білім саласында түрлі қызмет атқарған, ал 2001 жылдан бастап шаһардағы Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінің проректоры. Осы жылы ректордың кеңесшісі болып тағайындалған. Өзінің іскерлік қабілетімен көзге түскен білікті маманды әріптестері, университет басшылығы да жоғары бағалайды. Мерейтой иесі кезіндегі кеңес замандағы партия, комсомол, кәсіподақтардың сара жолынан өткен, ұстаздық мектептің дара жолын өткерген, азаматқа лайық білімі мен біліктілігін өз алдына қойғанда, адамгершілік пен арға, ақыл мен парасатқа, сұлу көкшенің көркіне суарылған көп қырлы маман, оқымысты ғалым, үлгілі ұстаз, іскер ұйымдастырушы, қоғамдық қайраткер. Қалам тартатын ақындығы да, қапияда қорамсадан сөздің жебесін шығаратын суырып салмалығы да бар. Аманбай Асылбайұлы ғылым саласында ширек ғасырдан астам уақыт қажырлы еңбек етіп келеді. Көптеген оқу құралдары мен 40-тан астам ғылыми мақала жариялаған. Ол өңірдің білім саласының дамуына өлшеусіз үлес қосып, көптеген шәкірт қанаттандырды. Шара барысында қайраткердің осы еңбегі де ескерусіз қалмады. Облыс әкімі Ермек Маржықпаевтың алғыс хаты табысталып, жылы лебізі де жеткізілді. Сіз өскелең ұрпақты тәрбиелеумен қатар ұстаздығыңызды ғылыми жұмыспен ұштастырып келесіз. Халқымыздың тарихы мен тілін дамытуға елеулі үлес қосып, сол ерен еңбегіңізге сай бүгінгі таңда жоғары білімді және білікті кәсіби мамансыз. Тәжірибелі басшы ретінде ортамызда абыройыңыз жоғары. Сіздің бойыңызда басқаларға үлгі болатындай ұлттық интеллигенциямызға тән тектілік, ұлтжандылық, халқымызға, елімізге, жерімізге деген сүйіспеншілік бар. Қанай бидің қасиеті қонған азамат Көкше өңірдің зерттелу тарихынан ұлағатты ұстаз, білікті ғалым. Бұл конференциядағы оқылған баяндамаларға арқау болған тақырыптар. Бұдан бөлек жергілікті ардагерлер кеңесінің төрағалары, колледж директорлері мен мәдени мекеме жетекшілері де мерейтой иесін құттықтай келіпті. 60-тың асқарына шыққан ел ағасына өз тілектерін білдіріп, қазақ салтымен иығына шапан жапты. Абзал Саматұлы, Дархан Сағын, Берік Манап, Көкше ақпарат.